Армысыздар ардақты ағайын, жастар бір телеарнасының эфирінде жастар алаңы. Мемлекет мәселелерін жастардың көзқарасына салатын еліміздегі ең басты орын. Биылғы 2019 жылғы жастар жылында осындай алаңның қазіргі буынның пікірін білуге арналып құрылғаны тегін емес. Біз бұл жобаға қолдау көрсеткен Нұр Отан партиясының Жас Отан жастар қанатына алғысымызды айтамыз. Маусымның турнирлік жолы қатал, бірден командалар, бірде сегіздік финалдық межеден плей-офф форматында кездесулер өткізеді. Бүгін ақырғы ширек финалдық ойын. Жалпы жобаға 45 фракция республикамыздың түкпір-түкпірін өтініш берген болатын, олардың қатарынан 16 команданы өзіміз іріктеп алдық. Ендеше соңғы жартылай финалдық меже бүгін ойналады десек те болады. Ал жобаның жалпы жүлде қоры 1 миллион теңге. Сонымен құрметті көрермен, соңғы жартылай финалдық жолдаманы бүгін қос фракция сарапқа салады, ал олардың бүгін талқылайтын тақырыбы бұл палата мемлекеттік істерде шетелдік кеңесшілерді тарту ақталады деп санайды. Ендеше осынау мемлекеттік маңызы бар тақырыпты жастардың көзқарасына сала отырып, олардың төрелігін айтатын қазылар, сарапшылар алқасымен таныс болайық. Қазақстан Республикасы қорғаныс және аэроғарыш өнеркәсібі министрлігінің қызметкері Мейрамбек Ербатыров. Қазақстан Республикасы премьер-министрі канцеляриясының қызметкері заңгер Алдан Жылгелді. Және Қазақстан Республикасы президенті жанындағы мемлекеттік басқару академиясының түлегі Қайрат Бейсенбеков. Құрметті төрешілер, құрметті көрермендер, сіздерге ескертінесе, әзірге командалардың ұстанатын позициясы бүгінгі ойында қорғайтын тарапы белгісіз. Оны біз жеребе арқылы шешеміз. Сәйкесінше, бүгін қатысатын командалармен таныс болайық. Олар Намат фракциясы. Және олардың қарсыластары Махаббат Мекені фракциясы. Ендеше, мысал үшін Махаббат Мекені фракциясы, жеребе бойынша сіздер тиынның сан жағы түсі жақтау фракциясы, елтаңба жағы түсі даттау фракциясы боласыздар. Куә болсаңыздар болады, тиынның сан жағы түсті. Сәйкесінше Махаббат Мекені фракциясы бүгін жақтау тарапын қорғайды. Ал даттау фракциясында бүгін өз ұстанымдарын Намат командасы қолданатын болады. Ендеше, біз команда құраммен таныс болу өтейік. Ең әуелі жақтау фракциясы өзінің құрамын таныстырып жіберсін. Саламатсыздар ма, құрметті көрермендер, құрметті төрешілер. Махаббат Мекені тобының мүшелері Жанынбек Ербол және мен әріптесім Жүнісова Жұлдыз. Қайырлы күн, құрметті қандай мырзалар және де әріптестер. Намат фракциясының бірінші спикері мен Шыңғыс Айданов және де менің сенімді серіктесім Нұрбек Қажымұхан. Рахмет, біз фракция лидерлерінің сахнада қалуын сұраймыз. Құрметті көрермендер, құрметті төрешілер, сайысымыздың алғашқы бөлімі бастау деп аталады. Мұнда фракция лидерлері өз кейстерін ұсынып, қарсыласының бағдарламасын жоққа шығаруға тырысады. Ендеше іске сәт дейміз, бірінші болып бастайтын жақтау фракциясының лидері, оның уақыты 5 минут. Сөз бергеніңізге рахмет. Армысыздар бүгінгі ойынға жиналған қауым және қарсылас топ. Бүгінгі тақырып бұл палата мемлекет қызметінде шетелдік кеңесшілерді тарту ақталады деп есептейді. Ең бірінші біз түсінуіміз керек, мемлекеттік қызмет, мемлекеттік басқару органдар, мемлекеттік атқарушы органдар, олар мемлекеттегі даму стратегиясын құратын, мемлекеттің жақсы жаққа дамытатын, мемлекеттің барлық дұрыс заңнамаларын құра алатын, жұмыс істейтін заңнамаларды құра алатын орган болып табылады. Халықтың жағдайын жасайтын да осы институт болып табылады. Шетелдік кеңесшілер деген кімдер? Шетелдік кеңесшілер деген тәжірибесі бар, я шетелдегі осындай бағдарламаларды, заңнамаларды басқа да бір мәселелерде профессионал, кәсіби түрде айналысқан адамдар болып табылады, және олар сол мәселелерді жіті білетін адамдар болып табылады. Оларды кеңесшілер ретінде тартқан кезде, олар ешқандай мемлекетті басқаруға қатыспайды, мемлекетте бір міндетті түрде бір заңды, осы заңды шығарамыз деп айтпайды, тек мемлекетте болып жатқан мәселелерге байланысты өзінің сараптамасын жүргізіп, сол мемлекеттік қызметкерлерге кеңес бере алады, және дұрыс сараптама жүргізе алады. Және де осы тақырыпта біз қай алаңда ойнаймыз?
соны анықтап алайық. Бұл тақырып дамушы елдерге негізделеді деп айтқым келеді. Я, өйткені көбінде шетелдік кеңесшілерді, шетелдік тәжірибе алмасу дамушы мемлекеттерге керек. Үшінші дәрежелі дамыған мемлекеттерде ондай шетелдік кеңесшілерді тарту мүмкіндік жоқ. Ал дамыған мемлекеттерге ол заттар тәжірибе алмасу басқаша жүреді. Сондықтан біз дамушы мемлекеттерді аламыз. Бүгінгі таңда дамушы мемлекеттерге не керек? Олар қайда ұмтылып жатыр? Дамушы мемлекеттер дамыған мемлекеттердің қатарына ұмтылады. Дамушы мемлекеттер шетелде басқа мемлекеттерде жүзеге асып, өзінің пайдасын берген заңнамаларды өздеріне өз мемлекеттерінде енгізуге ұмтылады. Немесе Қазақстан сияқты дүниежүзілік сауда ұйымына кіруге, жұмыс істейтін заңнамаларды өзіне енгізуге, ЕГОВ сияқты, иә, осындай мысалдарды өз заңнамаларды енгізгісі келеді. Енді осы кезде біз неліктен шетелдік қызметкерлерді тартамыз? Біздің бірінші аргументіміз ол тәжірибе және кәсіптілік деп айтқымыз келеді. Кез келген бір заңнаманы мемлекетке енгізген кезде сол заңнаманың шыққан түбі бар. Сол заңнаманы шығарған мемлекет бар, немесе сол заңнаманы өзінде істеп көрген және бір оң нәтижесін берген мемлекет болады. Солардан кеңесшілерді тартқан кезде біз неге жете аламыз? Олар сол бағдарламаны қалай жұмыс істейтінін біледі. Олар сол бағдарлама қандай кедергілерге кедергілермен кездесу мүмкіндігін біледі. Ол бағдарлама қандай жағдайда қандай нәтиже бере алатынын біледі. Және осы мемлекетке келген кезде олар жай ғана осы заңнаманы былай енгізесің деп айтпайды. Олар сол мемлекеттің халқын сараптай алады. Сол мемлекеттегі сол бағдарламаны, заңнаманы енгізудегі немесе мәселелер туындап жатқан мәселелер сараптай алады және сол мемлекеттің менталитетіне байланысты басқа да бір ерекшеліктеріне байланысты сараптама жасап кеңес бере алады. Егер ол кеңесшілерді тартпай өзіміз енгізетін болсақ, біз сол кішкентай нюанс кішігірім қателіктерін білмейтін едік. Біз сол жай ғана заңды алып, өзімізге енгізе салғаннан пайда болмайтын еді. Ал ол адам келген кезде біз қателіктерді біле аламыз тағы басқа. Екіншісі, тәуелсіз көзқарас. Біз білеміз, дамушы мемлекеттерде жемқорлық немесе лоббирование сияқты әлі де осындай мәселелерін туындап жатқанын білеміз. Тәуелсіз сарапшылар, шетелдік кеңесшілер келген кезде оларда ондай мәселе тұрмайды. Олар ешкімнің көзқарасын осы мемлекетке итермелемейді. Ешкімнің лоббирование түспейді. Ешқандай жемқорлықпен осы заңнамаларды орындау барысындағы кедергілерді жасамайды. Сондықтан да олар эффективтірек жұмыс атқарады деп айтқымыз келеді. Үшіншіден, осы кеңесшілерді не үшін мемлекетке әкелу керек? Иә, біз даттаушы топтың айтатын рахмет, ақша қаржы жағынан ол адамдар қымбатырақ келеді, көбірек оларға ақша төлейміз деп айталамыз. Бірақ біз нені айтқымыз келеді? Осы жұмыстың сапасы, олардың беретін кеңестерінің сапасы жақсырақ болатындығын және дұрысырақ жұмыс істейтіндігін салыстырайық. Егер де бізде кеңесшілер өзіміздің мамандар болса, белгілі бір дүниежүзілік сауда ұйымына кіру барысында біз осы дүниежүзілік сауда ұйымына кіргіміз келіп жатыр және де бізде ешқандай шетелдік кеңесшілер жоқ. Біз өз мамандарымызбен ғана ақылдасып жасадық. Біздің мамандар жаман деп айтпаймыз, бірақ осы дүниежүзілік сауда ұйымына кіру барысында дүниежүзілік сауда ұйымының жұмысын білетін және соның ішіндегі мәселелерді білетін кеңесшіні тартқан кезде біз алдын ала бізге төнетін қауіптер немесе бізге келетін кедергілерге алдын ала дайын бола аламыз. Себебі олар сол кедергілердің бәрімен уже кездескен, иә. Сондықтан да шетелдік кеңесшілерді тарту ең бірінші бізге сапаны береді, екіншіден тәжірибе алмасуды береді, жай ғана көріп енгізу емес, тікелей қарым-қатынас арқылы. Үшіншіден эффективті жұмыстың нәтижесін береді. Сондықтан да бүгінгі таңда мемлекеттің дамуы үшін, мемлекет кейбір қателіктерді жасамас үшін, заңнамалар дұрыс құрылып, дұрыс іске асу үшін шетелдік кеңесшілерді тарту ақталады деп есептейміз. Рахмет. Бұл бөлімді Даттау фракциясының лидері жалғастырады. Оның еншісінде 6 минут уақыт бар. Құрметті спикер, мемлекеттік маңызы бар саяси және де әлеуметтік институттарды өз жұмысын тиімсіз атқаратын және бізге зардап келтіре алатын орындаушылардың қолына беріп қою ешқашан ақталмайды деп есептейміз. Ол институттар әрбір республика азаматының күнделікті өміріне орасан зор әсерін тигізеді. Шетелдік кеңесшілерге қыруар ақша жұмсағанша өзіміздің компетентті адам ресурстарын қолданған әлдеқайда абзал деп есептейміз. Өз нүктелеріме көшпей тұрып, бұған дейін үкімет тарапы айтқан, яғни жақтаушы тарапы айтқан аргументтерге өзімнің қарсылықтарымды білдіріп кететін болсам, көптеген
кеткен жағдайда, ол айтады, олардың тәжірибесі бар, сол себепті осы тәжірибе болған бірден жеткілікті болады. Өкінішке орай, үкімет тарапы ешқашан ол тәжірибенің әрдайым бірегей бола беретінін түсінбейді. Себебі, егер де сен феминизмді білмеймін, Вьетнамда алға қарай жылжытатын болсаң, ол дәл сондай феминистік проект Қазақстанда да жұмыс істейді дегенді білдірмейді. Көптеген мемлекеттерде әлеуметтік контекст әрдайым әртүрлі болады. Қазақстандағы адамдардың мысалға сенетін әртүрлі идеологиялары, олардың сенетін құндылықтары, оларды тәрбиелейтін институттар, олар алатын ақпараттар, олардың мемлекетін шығаратын заңдардың барлығы абсолютті әртүрлі болып табылады. Осы әртүрлілік нені білдіреді? Ол дегеніміз әрбір қоғамдық институттармен жұмыс жасағанда немесе басқа да әртүрлі мемлекеттік институттармен жұмыс жасағанда сен жай ғана менің тәжірибем бар, сол себепті оны қолдана аламын деген секілді ойлар жеткіліксіз болады. Оны жақсы атқару үшін сен сол жердегі жағдайды түсіну керексің. Біз мысалға Тони Блэрдің керемет мысалын көре аламыз. Ол Назарбаев пен Муаммар Каддафидің кеңесшісі болды. Өкінішке орай ол Назарбаевқа ешқандай көмегін берген жоқ. Біз көбіне миллиардтаған ақшаны Тони Блэрға жұмсап, аяғында екі жақта бір-біріне біз бекер осындай жағдайға келіп, бекер бірге жұмыс істедік деген қорытындыға келген болатын. Ал Тони Блэр тіпті бүгінгі таңда әлі де Ливияның негізгі басшылықтарымен осы араб көктеміне өзінің үлкен үлесін қосқан көптеген ақпаратты Ұлыбритания үкіметіне берген адам ретінде қарастырылып отыр. Және де біздің ойымызша бұл бірегейлік өте маңызды болып табылады. Олар айтады, бізде көбінесе коррупция бар, оларда коррупция болмайды. Менің ойымша, адам егер де батыстық либералды мемлекеттен болса, ол оның ешқалай коррупционер екендігін білдірмейді. Ол мемлекеттерде де көптеген коррупция бар. Біз түсіну керекпіз. Хиллари Клинтон 2017 жылы Американың сайлауына қатысқан кезде оның политикалық кампаниясын өте үлкен трансұлттық компаниялар төлеп берген болатын. Ол аяғында неге жалғасады? Егер де Хиллари Клинтон жеңген болатын болса, және бұған дейінгі барлық жеңген демократтар әрдайым осы трансұлттық компаниялардың интерестері мен қызығушылықтарын әрдайым алға қойып отырады да, сол үшін әртүрлі орта және шағын бизнестер әрдайым өзіне үлкен зардаптарын алады. Және де осы коррупцияның ең бір дамыған түрі, және де батыста ол легальный коррупция болып табылады. Ол дегеніміз заңды арқылы политикалық компанияларға ақша төлеу арқылы жүреді. Ондағы адамдардың барлығы коррупция алмайтын керемет адамдар деп айту, ол жай ғана ортақ сенім. Алайда оларда да коррупция деңгейі біздікінен азырақ немесе көбірек деп айту өте қиын. Оған міндетті түрде басқа зерттеулер керек деп есептейміз. Соңғы айтатын зат, олар айтады, олардың тәжірибесі бар, бұған дейін олар жұмыс істеп көрді, және де тағы басқа. Өкінішке орай, үкімет тарапы бір өте маңызды затты қарастырмайды. Әлемде саясаттану ғылымы өте керемет дамыған. G-Store секілді, Science Direct секілді керемет әртүрлі ғылыми журналдар бар. Сол ғылыми журналдың барлығында әлемдегі өте мықты Кейхейн, Мишаймер секілді саясаткерлер уже осы жасалған бүкіл заңдарды саясаттану бағытынан қарап, олар қай жерде жақсы болды, қай жерде жаман болды, ол мемлекет не істеді, тағы да оны қалай жақсартуға болады деген секілді кеңестердің барлығын уже көптеген жағдайда өздерінің осындай зерттеу жұмыстарында жазып тастаған болатын. Олардың осындай кеңесі біз үшін үлкен бірегей зат болып табылмайды. Біз олардың жасаған заттарын басқа да осындай ғылыми жұмыстардан оқып, оны да түсініп алу мүмкіндігі әлі де көптеп сақталады. Біз одан өте үлкен мәселе байқамаймыз. Алайда бізге келетін уникалды зардаптардың бірі неде болып табылады? Біз бұған дейін айтып кеттік, яғни көптеген жағдайда олар жергілікті контексті білмейді. Сол себепті, мысалға, Тони Блэр Қазақстанның негізгі экономикалық модельдерін бәрін құрастыратын компания, McKinsey Қазақстандағы әртүрлі әлеуметтік жағдайларды құрастыратын USAID секілді компаниялар, немесе Петра Страйк секілді экономистер, олар біздің қоғамды түсіне алмайды. Оны көптеген нәтижесіз әлеуметтік проекттерден көруге болады. Мысалға, статус-кода біз либералды феминизмді алдыға қарай жылжытқанда, немесе альтернативті еркек мінезін алдыға қарай жылжытқан кезде әрдайым батыстық либералды ойларды қолданамыз. Алайда ол біздің халыққа жат. Біздің халық бұған дейін өзінің тарихы және де мәдениеті бойынша, салт-дәстүрлері бойынша ондай либералды идеяларды қабылдауға әлі дайын емес. Сол себепті оларды қолдаудан қарағанда оларға қарсы шығу әлдеқайда көбірек болып жатыр. Алайда біз альтернативада негізі өзіміздің адамдар болса не түсіндіре алушы едік? Біз әйел дұрма, себебі оның құқықтары бар деп консервативті дәстүр бойынша үйреніп қалған ер адамға түсіндірген әлдеқайда қиынырақ. Алайда егер өзіміздің дәстүрлі құндылықтарды қолданып, әйел адамды ұрма, себебі ол сенің жанұяңды сақтаушы, ол сенің балаңды тәрбиелеуші десек, онда осы кезде феминистік құқықтарды алдыға қарай жылжыту әлдеқайда эффективтірек болу мүмкіндігі сақталушы еді. Алайда өкінішке орай, осы адамдардың барлығы өздерінің либералды ойларын ғана алдыға қарай жылжытып жатыр. Алайда бізге келетін зардаптар тек қана әлеуметтік салада емес, экономика мен саясатта да өзінің өте үлкен зардаптарын тигізіп жатыр бұл кісілердің берілген кеңестері. Егер де ол кеңесшілер шынымен де сондай мықты болатын болса, олар түсіну керек болатын. Мемлекет 1991 жылы өзінің тәуелсіздігін алады. Сол уақыттан бері әлі күнге дейін экономикасын ешқалай жан-жақты қылмайды. Ол экономикасын ешқандай диверсификациясын жасамайды. Көптеген жағдайда Қазақстан тек қана мұнайға және де табиғи ресурстарға жатып қалған, яғни голландская болезнь дейді, сол аурумен ауыратын мемлекеттердің бірі болып табылады. Және де өкінішке орай, осы кезде егер де олар шынымен де жақсы кеңесшілер болып, осындай проекттерді түсінетін болса, және де өз мемлекет
беттерінде олар баяғыда экономиканы жан-жақты диверсификация қып алғанда, баяғыда осыны кеңес беріп жасауға мүмкіндік болар еді. Алайда өкінішке орай McKinsey болсын немесе Тони Блэр секілді адамдар ешқашан бізге ондай нәтиже бермейді. 2014 жылы әлемдік мұнай дағдарысы болған кезде Қазақстан өте көп экономикалық тұрғыда ақша жоғалтады. Қазақстан одан кейін өзінің валютасына өте көп зардаптар алады және де осы зардаптардың барлығы тағы да кеңесшілер оны көп деген жағдайда бақылай алмай немесе оған көмектесе алмай тұрғандығын біз тағы да көреміз. Біз түсіну керекпіз. Көп деген жағдайда біз оларға қыруар ақша жұмсап жатырмыз. Алайда ол қыруар ақша ешқалай біздің таңда ақталып жатқан жоқ. Одан қарағанда салыстырмалы тұрғыда біз өзіміздің де мемлекеттегі өте мықты компетентті адам ресурстарына ол ақшаны жұмсай аламыз. Мысалға, Назарбаев университетінің проекті басынан басталған кезде оған өзінің өте үлкен үлесін қосқан Кадиша Даирова деген керемет кісі болды. Ол өзінің білім саласындағы немесе менеджмент саласындағы қаншалықты заттар бар екенін біз түсінбейміз. Не үшін McKinsey-дің жұмыскері Саясат Нұрбектен қарағанда әлдеқайда жақсырақ экономикалық проект жазып бере алады. Біз түсінбейміз, не үшін олар Қайрат Келімбетовтен жақсырақ болып табады. Біздің ойымызша, біздің мемлекетте де өте жақсы білім алған азаматтар өте көп. Біз оларды байқамаймыз. Не себепті? Себеп мемлекет 91 жылдан бастап McKinsey-ді жалдап үйреніп қалған. Сол себепті Қайрат Келімбетовті қоғамда ешкім байқамайды да, немесе ол секілді көптеген мамандарға ешкім назар аудармайды. Сол себепті біздің ойымызша, біздің мамандарымыздың көтерілу мүмкіндігі әлдеқайда жоғары, егер де осы секілді шетелдік қонақтардан бас тартатын болсақ, оппозиция тарапында болғанымызды мақтан тұтамыз. Сонымен, құрметті төрешілер, құрметті көрермендер, сайысымыздың келесі бөлімі сұрақ-жауап деп аталады. Ол үшін біз фракция құрамын түгелдей сахнаға шақырамыз. Бұл бөлімде әр фракция бір-біріне үш сұрақтан қойып, үш жауабын алуға құқылы. Сәйкесінше, бірінші болып, мысал үшін жақтау фракциясы бастасын. Құрметті төрешілер, даттау тобына алғашқы сұрақ. Осындай сіздер айтып жатқан Даирова, Келімбетов деген кісілерге қарағанда сіздер салыстырып жатқан Блэр болсын, Ресейдің ал жалдап жатқан сарапшылары болсын, олардың әлемдік деңгейдегі тәжірибелері өте көп екенімен келісесіз бе? Әрине, алайда әлемдік деңгейде жай ғана тәжірибе болған, ол міндетті тұрғыда ол тәжірибе нәтижелі және де барлығына жақсы жағдайды бере алады деп айтпаймыз. Тони Блэрда әлемдік тәжірибе болды, алайда аяғында ол Қазақстанға да, Ливияға да өзінің ешқандай пайдасын алып келген жоқ. McKinsey әлемде 43 дамушы мемлекеттермен жұмыс істейді, алайда көптеген жағдайда олардың экономикалық проекттері осы дамушы елдерге өзінің көптеген пайдаларын беріп жатқан жоқ. Енді келесі сұрақ, осы логикаға сенетін болсақ, 2014 жылы әлемдегі барлық мемлекеттер кризистан 2008 жылы зардап шекті. Енді Қазақстанның сол кризистан зардап шегі Тони Блэрдің дұрыс кеңес бермеуіне байланысты ма? Әлде біздің экономикамыздың немесе әлемдік кризистің өте мықты болуына байланысты ма? 2008 жылғы жағдай, ол егер де қаржылық институттар дұрыс жұмыс істесе, әрбір елде регуляция жасауға болатын жағдай еді. Адамдар өте көп ипотечный рынокқа ақша бергендері үшін барлық адамдар ақшаларды алып, одан кейін қайтара алмағандығы болған үшін 2008 жылғы жалпы әлемдік экономикалық дағдарыс болды. Менің ойымша, егер де біз шынымен өте жақсы қаржылық және экономикалық кеңесшілерді алатын болсақ, олар оны айтуға болар еді. Тіпті егер біз оны жалпы әлемдегі нәтижесіз жұмыс деп есептейтін болсақ та, ол әлі де 2014 жылғы мұнай кризисінің алдын алуға, экономика диверсификация жасауға болатын еді деген логиканы ешқалай жоққа шығармайды. Бізде келесі сұрақ, сіз экономика мен феминизмді салыстыруға келеді деп ойлайсыз ба? Себебі экономика әлемге бірдей, феминизм әртүрлі. Оларды салыстырып қажет емес. Бұл жердегі маңызды сұрақ, что осы феминизмді және де әлеуметтік сұрақтарды шешу үшін бізге осы кеңесшілерді жұмысқа алады, ол кеңесшілерді шақырады және де олардың нәтижесі жұмыс көрсетіп жатқандығы біз үшін әлдеқайда маңыздырақ болып табылады. Иә, олар әрине әртүрлі болып табылады, өте ұқсас болуы мүмкін, алайда адамдардың идеологиясы, құндылықтары, олар не сатып алады, қаншалықты сатып алады, көптеген адамдардың әртүрлі дәстүрлерінде сақталған кейбір елдер, олар көбірек ақша үнемдейді, кейбір елдер керісінше көбірек ақшаларын жаратуға тырысады. Оны барлығымыз да білеміз. Мысалға, Жапон адамдары әлдеқайда туризмге бірден қыдыруға ақшаларын сақтадан қарағанда жұмсағанды жақсы көреді. Алайда басқа халықтар, мысалға немістер, оны сақтағанды әлдеқайда жақсырақ қарастырады. Сол себепті кейбір ұлттық ділдер немесе басқа да тұрмыстық салттық заттар осындай экономиканың өзіне де өзінің орасан зор үлесін тигізуі мүмкін. Рахмет, сұрақ аяқталды. Қазақстан соңғы 25 жылда болашақ жобасы бойынша көптеген студенттерді магистратураға, бакалавриат және де басқа да әртүрлі программаларға жіберді. Олар Стэнфорд, Оксфорд, Кембридж, Принстон, Колумбия секілді өте керемет университеттерде оқып келді. Неліктен ол адамдар да сондай жақсы компетенттік кадр бола алмайды? Неліктен біз оларды келгеннен кейін сен 5 жыл бойы мемлекетке ақша қайтару керексің, сол себепті ана жерде бір офисте жұмыс істей тұр деп отырғызып қоямыз?
бұған жауап, біріншіден біз болашақпен бітіріп келген мамандардың барлығын жұмысқа алмайын деп жатқан жоқпыз. Біз тек осы тараптан басқа шетелдік кеңесшілерді тартамыз, және де болашақпен жұмыс істейтін адам, оқып келген адамдар да біздің мемлекеттік қызметте жасай беретін болады. Екіншіден, болашақпен оқып келген адамдардың сапасы қандай? Олар сол жақта сол тәжірибені практикалық түрде көре алды ма, көре алмады ма? Осының маңызды екенін айтамыз. Тек оқу бөлек, және оны істей алу бөлек, екі түрлі нәрсе екенін айтамыз. Сіздердің журналдарыңыз, журналдарыңыз секілді Science, G-Store деген журналдардан адамдардың сол нәрсені оқуы бізді тәжірибемізді көбейтіп жібермейді, не азайтып жібермейді, және оны қабылдайтын адамдар да болады, қабылдай алмайтын адамдар да болады. Рахмет. Ал осы кезде оны нақты практика жүзінде іске асырып көру адамға қаншалықты бірегей тәжірибе береді? Неліктен мен жай ғана оны оқып алсам, міндетті түрде түсінбеймін, то есть егер де мен оны іске асырсам, неліктен мен өзіме басқа ешқай жерде кездестіре алмайтын бірегей жағдайды кездестіремін? Но тіпті егер ондай жағдайлар болғанның өзінде, неліктен дәл сондай жағдайлардың қайталану мүмкіндігі басқа елде де олардың барлық айырмашылықтарына қарамастан әлі де жоғары болып сақталады? Құрметті көрермендер, тәжірибе өте маңызды. Мысалы, бізге бір бағдарлама келсе, электрондық үкімет деген, мысалы, канадалық принципте құрылған, немесе мемлекеттік қызметтегі меритократиялық саясатты біз Сингапурдың несінде көре аламыз мысалында. Осыларды жүзеге асыру барысында олар қандай мәселелермен кездесті, және оларды қалай шеше алады. Егер ол адамдар ол нәрсеге сұрақтар жауап бере алмаса, біз де тек бағдарламаны оқығаннан, оның теория жүзінде білгеннен біз өзіміздің мәселелерімізді ешқалай шеше алмаймыз. Рахмет, соңғы сұрақ. Не үшін, мысалға саясат Тұрбек, McKinsey-ден қарағанда әлдеқайда жаманырақ қаржылық немесе экономикалық жобалар жасады? Себебі саясат айтып жатқан адам ол Великобританияның премьер-министрі болған жоқ. Тони Блэр болса, Великобританияның премьер-министрі болды. Және ол сол деңгейде мәселені қарастырады, сол деңгейде стратегия құра алады деген секілді. Себебі қарапайым адамдардың жоғарыда не болып жатқанына хабары жоқ, себебі ол мемлекеттік саясатпен айналысып жатқан жоқ, немесе оның маңайында да жүрген жоқ. Келесем, мүмкін жаңағындай саяси сарапшы болуға болатын шығар, бірақ саяси сарапшылардың барлығын айтқан нәрсесі дұрыс, және ол дұрыс келеді деген ешқалай білдірмейді. Сондықтан осы нәрсемен айналысқан, және де бағдарлама осыған қатысты болғаннан кейін содан хабары бар адамдарды бізге кеңесші қылып алған пайдалырақ деп есептеймін. Рахмет. Құрметті төрешілер, келесі бөлім қолдау мен қорғау деп аталады. Мұнда фракциялардың екінші спикерлері өз кейстерін қайта тұрғызып, қолдап, қорғап, қарсыластарынікін жоққа шығаруға тырысады. Әр қайсының 5 минуты бар. Бірінші болып бастайтын жақтау фракциясының спикері. Құрметті төрешілер, құрметті көрермендер, бүгін таңда өте өтірікке жақын даттаушы тараптар айтады, Тони Блэрді болсын жаңа алдық, жұмысқа алып, және ол ешқандай пайдасын тигізген жоқ, ол тек 15 миллион евро жылына алып кетіп қалды деген әңгімені қарастыратындығына байланысты, және олардың дәлел ретінде әлемдік кризистарды ұсынады. Бірақ біз екеуінің арасында ешқандай байланыстың көрмейтіндігін айтамыз. Біз айтамыз, біздің президент оны кеңес шығып алды, және де экономика қаржы саласында ол мемлекеттің басты экономикалық қаржылық стратегиялық жолдарын құруға көмектесті деп есептейміз. Және де оның соңында нәтижелі болуы, нәтижесі болмауы ол тікелей Тони Блэрге қатысты емес екендігін айтамыз. Себебі біз көреміз, президент мықты-мықты идеяларды ұсынады, бірақ бізде орындау деңгейі, немесе сондықтан халықтың қабылдауы төмен болып жататынын айтамыз. Сол кез келген президенттің қатысуындағы үкімет отырыстарында да президент дәл сол нәрсені айтатындығында, ол мықты проекттерді ұсынады, ойлап тапқан өзінде орындау деңгейі, немесе жаңа жемқорлық деңгейі, мемлекеттің басқа-басқа халықтың деңгейінің оны нәрсені көтере алмау деген секілді нәрселер, факторлар өте көп, ол бірақ тек кеңесшіге байланысты емес екенін айтатындығымызда. Ал біз осы кезде мына өздері ұсынып жатқан осы қазақстандық жаңағы Даирова болсын, басқа нелер болсын, мамандар болсын, және осы ұсын шетелдік кеңесшілердің тәжірибесін салыстыра отыра, біз осы шетелдік кеңесшілердің тәжірибесіне сене алатынымызды айтамыз. Себебі олар сол әлемдік деңгейде сол ұсынып жатқан жаңағы мемлекеттік қызмет туралы бағдарламалар болсын, электрондық үкімет туралы бағдарламалар болсын, немесе мемлекеттік қызметтегі меритократиялық саясатты жүргізу жөніндегі бағдарламалар болсын, солармен жұмыс істеген, соларды енгізген, соларды
іске асырған азаматтар болып табатынын айтамыз. Және өтірік әңгіме олар келетті, ол локалды жерді зерттемейді деген ол дұрыс емес ой деп айтам. Себебі сарапшылар, кеңесшілер келгенде ең бастысы осы бағдарлама осы жерде қалай жұмыс істейді. Оның жұмыс істемеуіне байланысты қандай себептер бар? Жемқорлық, халықтың менталитеті қандай, оның түсінігі қандай, дәстүрі қандай деген сияқты нәрселер бәрін зерттеу арқылы соған байланысты осы бағдарламаларды өзгертеміз. Біз келсеміз, егер электрондық үкімет Канададан шыққан жүйені Қазақстанға алып келсе, ол жұмыс істемей кетуі мүмкін, бірақ сол кеңесшілер арқылы соның кейбір бөліктерін біз өзімізге ыңғайлы қылып алатынымызды айтамыз. Қазір кезде мысалы 700 қызмет түрі бар электрондық үкіметтің, бірақ барлығын ол көп бөлігін осы қазақстандық менталитетке, қазақстандық құжаттарға арнайы өзгерткен, ендірген бағдарламалардың бар екендігін айтамыз. Ол тек қана бір Тони Блэрдің жаман болды деп бүкіл кеңесшілер жаман болды дегенді ешқашан білдірмейді. Біз көреміз, дүниежүзілік сауда ұйымына кірген кездегі сол жаңағы дүниежүзілік сауда ұйымына шақырған сарапшылар қаншалықты көмектескенін, қаншалықты заңдарды өзгертуге, заңдарды қайта жазуға, немесе осы бағдарламалардың жүзеге асуына, немесе экономикалық кризистан шығуға көмектесіп жатқандықтарын айтамыз. Сондықтан айтамыз. Және де Клинтонның мысалында трансұлттық компаниялар басқа-басқа деген секілді жемқорлық бар. Бізге маңызды емес, ол жақта жемқорлық бар ма, жоқ па. Бізге маңызды осы сарапшылар өзінің бағдарламасында сол жемқорлықтың алдын ала ма, алдын ала алмай ма, сол маңызды болып отқандығын айтамыз. Яғни біз бір бағдарлама болса, бізде мемлекеттік қызметте қандай мәселелер бар да? Бірінші ол жемқорлық, екінші ол жаңағы командалардың ойыны. Бір команда келсе, бір адам ауысса, он адам ауысады деген секілді. Міне осындай кішкене-кішкене біздің мемлекеттік қызметте өте көп мәселелер бар. Және осындай сарапшылар осы мәселелерді шешу арқылы бізге дамуды көрсетеді. Себебі кезінде осы сол жұмыс істеп келген мемлекеттерде осындай мәселелермен оларда кездескен екендігін айтамыз. Және де барлық еуропалық мемлекеттер аяқ астынан либералды демократия болып кеткен жоқ. Ол жақта да диктаторство болды, ол жақта да монархия болды. Бірақ олар соны өткеріп келіп, қазір демократияға жетті. Сол сияқты Қазақстан да осындай мәселелерді өткеріп, кеңесшілер арқылы шешкен кезде ғана да бізде мемлекеттік қызмет те дамитындығын айтамыз, және халықтың жағдайы жақсаратындығын айтамыз. Одан кейінгі дәстүрлі құндылықтар феминизммен салыстырады да. Келісеміз, феминизм деген ұғым әйелді жоғары қою, ол әртүрлі мемлекетте әртүрлі қалыптасады. Бірақ экономика, ол барлық мемлекетте әлемде экономика деген бірақ ұғым, ол қаржы да. Оны игеру, оны жұмсау, оған байланысты стратегия қоюды біз феминизммен ешқалай салыстыра алмаймыз. Сондықтан олар актуалды емес өздерінің мысалдарын көрсететіндігінде, сондықтан біз феминизм немесе дәстүрлі құндылықтар дегенді ешқалай қарастыра алмайтындығымызды айтамыз. Және мен өзім сөзімде дәлелдеп кеттім, неге біз жергілікті ерекшеліктерді қабылдау арқылы бағдарламалар жасай алатындығымызды көрсеткен болатын. Енді біздің ұсынып отқан пайда, біз айтпаймыз, барлық қазақстандық сарапшыларды, барлық қазақстандық мамандарды жойып жібереміз, немесе оларды мемлекет қызметке тартпаймыз, олар ақылды емес, немесе олардың тәжірибесі аз деген секілді. 30 секунд алдын ала, олар жеткілікті деңгейде өзінің білімдері бар екендігін айтамыз, олар да мемлекеттің дамуына қызмет атқарып жатқандықты айтамыз. Бірақ ол әлемдік деңгейде, немесе әлемдік бағдарламаларды, жаңағы мемлекеттік қызметтегі жаңағы сингапурлық жүйеге байланысты, немесе жаңағы электрондық үкімет енгізуге байланысты, дүниежүзілік сауда ұйымына кіруге байланысты бағыттарда олардың білімінің аз екендігін, немесе жеткіліксіз екендігін, және біздің мәселелерді шеше алмайтынын көрсететінімізде. Және де біз үкімет жақтаушы ретінде біз қазақстандық мамандарды ешқалай жоққа шығармаймыз, олар да болу керек, бірақ біздің жақсы эффективті дамуымыз үшін бізге шетелдік сарапшылар керек екендігін көрсетеміз. Және де бұндай тәжірибе әлемнің барлық мемлекеттерінде қолданатындығын ескере кеткен жөн. Сөзімді аяқтадым. Рахмет. Бұл бөлімді Даттау фракциясының спикері жалғастырады. Оның еншісінде де 5 минут. Армысыздар ма, құрметті көрермендер. Бүгінгі таңда жақтаушы тобы осы кеңесшілердің біздің қандай мемлекет болсын, экономикамызда немесе қоғамдық өмірімізде көптеген өзгерістер алып келетіндігіне сенеді. Неге? Себебі ол кісілер есептейді, яғни бізде осындай адамдар, ол заттардың барлығын өтті, көрді, тәжірибесі бар деген сияқты. Алайда құрметті достар, бүгінгі таңда біз экономикалық болсын, қоғамдық болсын, қандай саланы алып қарамайық, ол салалардың бәрін екіге бөліп қарастыруға болады. Біріншісі макро, екіншісі микро деген сөз, құрметті төреші. Ол нені білдіреді? Макро деген, яғни бір қандай да бір өзгерістің ол жалпыға қалай әсер етуіне байланысты. Мысалы, бізге бәрімізге белгілі, егер біз субсидияны бөлетін болсақ, шынымен де ол жерде бизнестің дамитындығы, немесе егер біз адамдарда жазаны күрделендіретін болсақ, немесе үлкен жазалар қоятын болсақ қылмыстарға, онда адамдардың барлығы шынымен де жазаны азайтатындығына байланысты. Бірақ микро, құрметті төреші, ол ондай өзгерістерді сол кішігірім ер есептейді.
нүктелер есептейді. Мысалы, шынымен субсидия бөлген кезде шағын және орта бизнестегі адамдар шынымен сол тауарларды сатып алады ма, алмайды ма, қандай тауарға байланысты олардың көзқарастары қайсысыған жақсы, қайсысыған төмен, немесе қайсысыған ұнатпайды деген секілді. Сол секілді, құрметті төреші, бүгінгі таңда біз микроны есептемей, біз толықтай заң жүйесін немесе толықтай өзгерісті ешқашан алып келе алмаймыз, құрметті төреші. Енді неге осы кеңесшілердің осы заттарға жетуге шынымен де мүмкіншіліктері өте аз екендігін дәлелдейді, достар. Себебі олай микро заттарды түсіну үшін немесе оны заттарды қарапайым шынымен де түсіну үшін ол үшін сен ол тарихта немесе сол мәдениетпен сол культурамен немесе сол жердегі экономикаға байланысты 15 немесе 20 жылдай өмір сүруің керек, құрметті достар. Себебі сен ол азаматтармен сол жақта барып күнделікті қарапайым араласу, сол жердегі қарапайым азаматтардың не қалайтындығын, неге олар ондай зат жасайтындығын, неге ондай зат сатып алады, немесе неге шағын бизнесте осындай бизнестердің осындай жолдарын дамытындығын олардан сұрау керек, құрметті достар. Сол кезде ғана біз осындай мемлекет сол қандай бір мемлекеттегі қоғамдағы адамдардың шынымен де қандай заттарды қалайтындығын немесе қалай жүзеге асыратын микро тарапта. Сол кезде ғана біле аламыз, құрметті өші. Сол себептен де бүгінгі таңда мені әріптесім дәлелдегендей, бұл кеңесшілерді қаншалықты шақырғанмен бұл заттар шынымен де жүзеге аса бермейді деп есептейміз. Енді өзіміздің кейсіге келетін болсақ, бүгінгі таңда мен әріптесім сіздерге әлеуметтік немесе экономикалық зардаптар келуі мүмкіншілігін айтты. Мен осы зардаптарды тағы да тереңірек қозғайын, достар. Біріншіден, шетелден келетін осындай кеңесшілердің шынымен де қандай үлкен қауіп төндіруі мүмкін біздің ұлттық қауіпсіздіктердің біріне. Оны үш нүктеге бөліп қарастырсақ болады. Біріншісі, ақпараттың шынымен шығып кетуі. Екіншісі, саботаж жасалу мүмкіншілігі. Үшіншісі, сол мемлекеттегі сол компанияларға деген көптеген мүмкіншіліктер жасап беру өз мемлекеттеріне. Біріншісі, ақпарат таралуына байланысты, құрметті төреші. Біз шыны керек ол адамдарға бір заңды бір проектіге көмектессін деген мақсаттарда біз оған көптеген ақпараттар ашып береміз, құрметті төреші. Біздің экономикамызды қалай жұмыс жасайтындығын, біз қай жерге қандай өзіміздің көптеген секретін дейді ғой, бізге керек ашпайтын материалдардың барлығын көбісін ашып береміз. Себебі олар сол арқылы ғана сол жердегі көптеген өзгерістерге алып келеді, құрметті төреші. Бірақ ол заттардың барлығына біз жасап болғаннан кейін біз ол адамға ол заттардың бәрін айтпа немесе болашақта кеткеннен кейін біздің мемлекеттен кейін оны сөйлетпеуге ешқандай ықпал жасай алмаймыз, құрметті төреші. Оны көптеген примерден байқасақ болады. Тоже бағана айтқан Тони Блэр, мысалы, біздің Қазақстаннан несінен кейін кеңесші болғаннан кейін өзінің Ұлыбритания мемлекетінде қайтадан барып кеңесші қызмет атқарды. Ой, қайтадан барып политикаға кірді, құрметті төреші. Неге? Себебі ол жерде Британия мемлекеті бағанағы Еуропадан шыға бастаған кезде. Сол себептен олар қайтадан политикаға кірген кезде ол азаматтар біздің мемлекетке мысалы сәйкес емес заттарды осы ақпараттар арқылы да жасауы мүмкін, немесе осындай бізге ыңғайсыз заңнамаларды қабылдау бастауы мүмкін, достар. Өздеріне ыңғайлы болатын болса. Сол себептен бізге осындай өте қатты пайдалы ақпараттарды жасау жіберу оларды әрқашанда құпияда сақтап қалуды мүмкіншілігін білдіре бермейді, достар. Сол себептен бүгінгі таңда біз ақпаратты әрқашанда өзіміздің мемлекетімізде құпия ретінде сақтауымыз керек. Екіншісі, саботажға байланысты. Саботаж деген яғни қандай да бір мемлекеттік политиктің егер шынымен де күші болатын болса, кеңесшінің ол сол жердегі бағанағы мемлекеттің құлауына әсер ету. Ол не деген сөз, құрметті төреші? Мысалы, көптеген мемлекеттер сол бағанағы кеңесшілердің барлығы либералды немесе дамыған Еуропа мемлекеттерінен келгендіктен олардың өздерінің құндылықтары болады. Мысалы, адамдардың құқықтарын қорғау немесе көптеген либералистік партиялардың атынан сөйлеу деген секілді. Егер мысалы араб мемлекеті немесе біздің сияқты көптеген мемлекеттерге барып осы мемлекеттерде адамдардың құқықтарын дұрыс емес тапталып жатқандығын немесе біз мемлекетте автократиялық режимдер сақтады орнатты деп есептейтін болса, ондай адамдар, құрметті төреші, әрқашанда мемлекет үшін тиімді заңнамалар қабылдамауы мүмкін, сол мемлекетті құлатуға ұмтылуы мүмкін. Мысалы, оның примерін араб көктемінен алсақ болады. Себебі араб көктемінде де көптеген кеңесшілер болды, бағана диктаторлардың барлығын, бірақ осы себептерден олар араб мемлекеттерінде адамдардың құқықтары тапталды деп есептеді, құрметті төреші. Сол себептен олардың арасында көбінесе осындай лозунгтар таратып сол мемлекеттің экономикасын құлатуға тырысты. Бірақ ол заттардың барлығы егер ол мемлекеттер шынымен жақсарып кетсе жарайды, бірақ ол мемлекеттер осыдан кейін өте қатты зардап шегінде, соғыстың астында. Сол себептен ондай саботаж жасалу ықтималдықтары біз үшін мүлдем керек емес заттар болып есептелуші еді. Үшіншіден, сол мемлекеттен егер кеңесші келетін болса, онда сол азамат өзінің мемлекеттегі компанияларына немесе өз мемлекеттегі бағанағы басқа да мүмкіншіліктерін ашып беруі мүмкін. Мысалы, өздеріңіз білетіндей Блэр кезінде бізде мемлекетімізде көптеген мысалы Британ мемлекеттерінің компаниялары Шеврон секілді немесе Британ мемлекеттерінің КБТУ сияқты университеттерінің дамуы сияқты көптеген заттар өте қатты ықпалды дамып кеткен болатын, құрметті төрешілер. Және бұлардың барлығы біздің мемлекет үшін шынымен де идеалды заттарды, идеалды бағанағы экономиканың дамуы немесе идеалды заңнамаларды қабылдануын деп білдіре алмаймыз. Себебі ол заттарды шынымен де басқа да мысалы мүмкін Корея тәжірибелерін немесе басқа тәжірибелерді алуға болатын еді ғой, бірақ олар сол өздерінің мемлекеті болғандықтан өздерінің мемлекетіне кішкене болсын қолдау көрсетеді деп есептейміз. Сол себептен
Трамп осындай қауіптерге және де осы бағанағы мен әріптесім дәлелдеген бұл азаматтардың біздің шынымен де мемлекетімізге көптеген өзгерістер алып келе алмайтындығын есептей отыра, біз шыны керек бұндай кеңесшілерді шақырмау керек деп есептейміз. Құрметті көрермендер, құрметті төрешілер, ақырғы бөлім түйін деп аталады. Мұнда фракция лидерлері қайтадан сөз алады, сәйкесінше ойынның түйінін өз тараптары жағынан жасайды. Бұл жолы бірінші болып бастайтын даттау фракциясы, спикердің 4 минут уақыты бар. Спикер мырза, сөз бергеніңізге үлкен рахмет. Осы қорытындылау барысында ойында болған негізгі және де маңызды нүктелерді қарастырып, олар қаншалықты дәлелденді және жалпы бұл дебатқа олардың қаншалықты бүгінгі таңда үлесі бар екенін міндетті тұрғыда қарастыру керек деп есептейміз. Біздің аяғында жасайтын жалпы қорытындымыз, бүгінгі таңда үкімет тарапы біз екі сөзде де сұрақ-жауап барысында сұрағанбыз, жай соны өмір сүріп көру, неліктен міндетті тұрғыда бір бірегей тәжірибе болып табады, оқып көрсең сен оны міндетті түрде түсінбейсің деген сұраққа біз жауапты ешқашан өкінішке олай ала алмаймыз. Және де біздің ойымызша бұл үкіметтің негізгі проблемасы болып табады. Себебі үкіметтің бізге жалпы беретін бір ған аргументі сол, олардың көптеген жағдайда тәжірибесі өте жақсы, себебі олар бұған дейін мүмкін Ұлыбританияда дәл осы экономикалық проектті жасады, немесе себебі олар бұған дейін бұны өмірлерінен сүріп көрді деген секілді, немесе бұндай системада өмір сүріп көрді деген сияқты жағдайлар айтылады. Мен онда тағы да түсінбеймін, біз 25 жыл бойы осы нарықтық системада өмір сүріп жатырмыз, олай егер де олардың логикасы бойынша олар өмір сүріп көрді десе, бұған дейін осы кеңесшілерінің орынбасарлары болған, олармен бірге жүрген адамдар, олар да дәл осы капиталистік экономиканы өмір сүріп көрді осы 25 жыл бойы. Онда уже кеңесшілер бізге қажет емес, мұны адамдар өмір сүріп көрді және де ол тәжірибе әлі де маңызды болуы мүмкін. Біз тағы да оның неліктен соншалықты маңызды екенін түсінбейміз, дәл осы процесс кезінде осы затты толықтай өзінен өмір сүріп шығу деген секілді. Себебі ол жерде болатын әртүрлі бірегей ситуациялардың өзі де осындай көптеген ғылыми еңбектердің барлығында жазылады. Ондай ғылыми еңбектер интернетте өте көп болып табылады. Саясаттанушылар, атақты халықаралық қатынастардың мамандары осындай институттардың жұмыс істеуіне, олардың жұмыс істеу барысында қандай қателіктер, қандай позитивті жақтары болғандығын барлығын қарастырып жазып, осы кезде сен қандай проблемалармен кездесе аласың және де оны қалай шешуге болатынды баяғыда қарастырып көрген. Өкінішке орай, экономикалық проекттерді жасау немесе әлеуметтік проекттерді жасау ол бір мистикалық зат болып табылмайды. Оның логикасы қалай жұмыс істейтін және де халыққа қалай қолдануға болатын, оған қаражатты қалай бөлу керек деген секілді заттардың барлығын халықаралық қатынастар және де саясаттану ғалымдары оны баяғыда ашып, баяғыда қарастырып үлгерген болатын. Оған қатысты көптеген эксперименттер де жасалды. Біз айтамыз, осы жерде сенің өмір сүріп көру деген тәжірибең ең маңызды зат болып табылмайды және де олардың да логикасына сүйенетін болсақ, онда 25 жыл бойы біздің елде жұмыс істеген капиталистік экономиканы көрген адамдар да оны әлі де жасай алу мүмкіндігі сақталады, себебі 25 жыл бойы олар осы нарықтық экономиканы іске асырып келе жатыр. Сонымен қоса біз тағы да екі маңызды нүкте береміз. Біріншіден, біз түсіну керекпіз, олардың пайдасы көптеген жерде аз болып табылады. Біз айтамыз, егер де олар шынымен де пайдалы болатын болса, кез келген нарықтық экономиканы жақсы түсінетін адам бірден баяғыда айту керек болатын, сендерге экономикалардың диверсификация жасау керек. Әйтпесе, кез келген жағдайда өте үлкен қаржылық дағдарысқа түсуі мүмкін. Бұлай адамдарға ипотека беруге болмайды. Себебі егер ертең олар төлей алмай қалса, сендерде тағы да үлкен қаржылық дағдарыс болады, сендердің Қытайға деген қарыздарың әлдеқайда өсіп кетеді. Бұл секілді заттарды бірден көптеген адамдардың түсіну мүмкіншілігі болады. АқШ-та дағдарыс болардың алдында көптеген жақсы қаржыгерлер шынымен де оны айтқан болатын. Басқа да мемлекеттер, ресейлік қаржыгерлер де оны айтқан болатын. Біз тағы да түсінбейміз, неліктен осы кеңесшілер әрдайым пайдалы болады. Алайда олардың пайдасы бар деп есептегеннің өзінде біз айтамыз, көптеген жағдайда біздің де мамандар олардан жаманырақ емес. Өкінішке орай, біз оған тағы да жалғыз ғана ребатыл істейміз, яғни көптеген жағдайда ол адамдар оны өз өмірлерінде көрді ғой, тәжірибесі бар ғой, практикалық, бізге әлі де түсіндірмейді, неліктен ол бірегей. Біз айтамыз, болашақтан оқып келген адамдар бар, олар да осы проекттерді іске асырған адамдардан лекция алған, олар осы проекттерді іске асырған адамдармен бірге әртүрлі ғылыми жобалар жазған, әртүрлі болашақтың түлектері бар. Сонымен қоса бізде де өте жақсы кадрлар бар екенін көрсетіп жатырмыз. Біз айтып жатқан Кадиша Даирова, Қайрат Келімбетов немесе Саясат Турбек сияқты кадрлар ол жай ғана бастапқыда бірден ойға келетін кадрлар. Ондай кадрлар Қазақстанда өте көп және де соларды дамытуға болады. Алайда неліктен қазір олар дамымай жатыр деген сұрақ туындайды, немесе неліктен қазір біз олар туралы естімейміз? Себебі мемлекет көптеген жағдайда осы шетелдік кеңесшілерді шақырады да біздің мамандарға көптеген жағдайда назар аударылмайды. Біздің мамандарды көптеген жағдайда жұмысқа алмайды, себебі олар сен көптеген жағдайда үйреніп, сен қалған осы шетелдік адамдар әлдеқайда жақсырақ болады деген секілді. Сол себепті біздің мамандарды дамымай жатыр. Біздің ойымызша, біздің мамандар олардан әлі де
сәл бір жаманырақ болғанның өзінде, тіпті үкіметтің ең үздік кейсін қарастыратын болсақ, біздің жоғалтатын затымыз әлі де үлкен емес. Алайда, олардың әлемде біздің жоғалтатын зат өте үлкен. Себебі біз оларға қыруар ақша төлеу керек, соларға кейбір жағдайда миллиардтаған ақша төлегенге дейін жетіп жатады. Алайда, біздің адамдар ешқашан ондай жалақы алмайды және де өздерінің осындай стратегияларын әлі де іске асыра алады. Және де соңғысы, біз түсіну керекпіз, көптеген жағдайда оқып алу арқылы да негізгі өте жақсы жағдайға жетуге болады. Солтүстік Корея өздерінің соңғы өте мықты бомбаларын құрастырған кезде ешқашан олар жалпы әлемдік ғылымға олардың ешқандай қол жетімділігі болған жоқ. Олар жай ғана қарапайым осындай әртүрлі ғылыми журналдарды оқып, ғылыми статьяларды оқып, өздерінің керемет мықты бомбаларын құрастырған болатын. Себебі 91 жылдан бастап оларда ешкіммен нақты әртүрлі қарым-қатынастар болған жоқ. Біздің ойымызша жай ғана оқып алу, үйреніп алу деген секілді заттар әлі де біздің әлемде жұмыс істейді. Ал өмірлік тәжірибенің не себепті соншалықты бірегей болып табылатын үкімет бізге ешқашан дәлелдеп көрсетпейді. Егер де соңғы сөзіне көрсететін болса, біздің ойымызша біздің тарап үшін өте үлкен әділетсіздік болып табылады. Оппозиция тарапына дауыс беруін сұраймын. Рахмет. Ал бұл бөлімді және ойынның жалпы қорытындысын жақтау тобы түйеді. Сәйкесінше жақтау фракциясының лидерінде 5 минут. Сөз бергеніңізге рахмет. Соңғы мысалдан бастайық. Бомба ойлапты. Бұл мен бір мемлекетке басқа заңнаманы енгізу екі түрлі мысал. Себебі белгілі бір затты ойлапты бұда ғалымдар бірнеше рет өздерінің тәжірибелерін жасай бере алады. Нағыз сол керек қаруы шыққанша, ал заңнаманы енгізгенде біз керек заңнама шыққанша оны енгізе бере алмаймыз. Сондықтан да бізге сол кеңесшілер керек. Осы мысалмен біз осыны көреміз. Екіншіден, біздің екі мен әріптесімде мен де айтқан затты өкінішке орай даттаушы топ түсінбейді. Егер де сіз пікірсайысты біреуге үйреткіңіз келсе, пікірсайыстың ойнау технологиясы жазылған кітапты оқыған адам мен пікірсайыс ойнап жүрген адамның үйретуі екі түрлі болатын түсінбейді. Себебі пікірсайыс кітабын оқи салып келіп үйрету, ол пікірсайысты ойнау барысындағы кездесетін кедергілерді ол адам білмейді. Жеңу барысында қандай техникалар қолдану керек екенін білмейді. Ол адамдармен тікелей жұмыс істеген жоқ, пікірсайысшы адамдармен. Сондықтан да бүгінгі таңда кітапты жай оқи салу немесе жай көре салу енгізу екі бөлек зат екендігін айтамыз. Ал сол затпен жұмыс істеген адамдар бөлек жұмыс істейтін айтамыз. Өкінішке орай бүгінгі таңда даттаушы топтың мысалдарының барлығы осы ойынға қатыссыз. Олар айтады, экономикадан зардап шектік кеңесші көмектескен жоқ дейді. Менің әріптесім экономиканың тек кеңесшіге байланысты емес екенін дәлелдейді. Екінші спикер айтады, араб көктемі пайда болды дейді. Араб көктемі, кешіріңіздер, кеңесшінің кесірінен болған жоқ. Немесе араб көктемі сол жерде басқа бір мемлекеттің адамы сол мемлекетке кеңесші болып келіп, сол бір революция жасаған жоқ, ол жерде диктатордың болуынан болды. Және де екінші спикер айтады, бізге өте үлкен қауіп төнеді, себебі біз информацияны басқа мемлекеттерге таратып жібереміз дейді. Ондай қауіп әр кезде бар. Кеңесші бар кезде де бар, кеңесші жоқ кезде де бар. Себебі ондай информацияны спецслужбалар бар, арнайы ала алатын, иә. Немесе ондай информацияны өзі сол мемлекеттің азаматын, сол жерде жұмыс істеп жүрген азаматтың өзі ақ тарата алады. Сондықтан да кеңесші мүмкін информацияны таратады деген мүмкіндік үшін ол кеңесші жаман, шетелден келген кеңесшілер жаман деп айта алмаймыз. Сондықтан да бүгінгі таңда оппозицияның келтірген мысалдарын барлығы бұл ойында ойнамайды. Және де бүгінгі таңда даттаушы топтың келтірген ең үлкен қателігі айтпаған. Олар бізге айтпайды. Егер де сол мемлекеттің өзінің маманы жұмыс істесе, бізде зардаптар азырақ болады дегенді келтірмейді. Сол мемлекеттің маманы жұмыс істесе, осы мемлекеттегі халықтың барлығына сол заңнама іске асып кетеді дегенді келтірмейді. Себебі біз жақтаушы ретінде ең бірінші сөзімізде айттық. Дүниежүзілік сауда ұйымына кіру барысында сол ұйымда жұмыс істеп, немесе сол дүниежүзілік сауда ұйымын құрған адамдар, басқа мемлекеттерді кіргізу тәжірибесі бар адамдар келген кезде ғана біз дұрыс жұмыс істедік. Ал егер Қазақстанның өзінің маманы, сауда ұйымының немесе экономиканың маманы келсе, біз дүниежүзілік сауда ұйымына кіру процесі жақсырақ болар еді, немесе зардап болмайтын еді деген дәлелдер өкінішке орай бүгін біз естімейміз. Тек бір зат естейміз, неге Қазақстанның мамандары жұмыс жасамайды деген мәселені ғана естейміз. Бірақ менің әріптесім айтқан болатын, өзіміздің мамандар неге жасай алмайды? Себебі бізде мемлекет бар және де әлемдік мәселелер бар, әлемдік заңнамалар бар және әлемдік тұрғыда ойлау бар деген болатынбыз. Біздің мамандар саяси сарапшы болу бір бөлек, ал сол әлемдік мәселелерде жұмыс істеу, әлемдік мәселелермен тәжірибе алмасу бөлек деген затты келтірген болатынбыз. Өкінішке орай осыған да даттаушы топ бізге ешқандай жауап келтірмейді. Тек неге біздің мамандар жұмыс істемейді? Және тағы да бір өтірік бізге әңгіме айтады. Шетелдік кеңесшілер келгені үшін біздің мамандар жұмыс істемейді екен, және біздің мамандар өсе алмайды, дамымайды. Біздің мамандардың дамымау себептері өте көп. Ол шетелдік кеңесшілердің отыруынан емес. Біздің
біздің мамандардың дамымау сол тәжірибенің болмауынан. Себебі бізде тек оқыта береді, ал практика өте аз. Біздің мамандардың дамымау себебі біздің басқа мемлекеттермен ол мамандарды тәжірибелік алмасуға жібермеу, немесе жай ғана сол әлемдік деңгейде ойлай алмау, немесе Қазақстанда оқыған кезде сол басқа бір мемлекеттерде оқи алмағандықтан. Оксфордта олар білім алды, лекция тыңдады дейді. Оның барлығы бағанағы мен дебат үйрету мысалыма келіп тоқталады. Сондықтан да бүгінгі даттаушы топтың келтірген мысалдарын барлығы шетелден келген кеңесшілер үшін емес, құрметті төрешілер. Сондықтан оларға әсер еткен факторлар өте көп екенін айтып жатырмыз. Ал олар өкінішке орай біздің айтқан басты мысалдарды айтпайды. Біз Канаданың мысалында ЕГОВ-ты енгізген цифрлық программаны енгізген кезде айттық. Канададан сол программаны ойлап тапқан адамдар келгендіктен ғана біз осы мәселені осы цифрлық программаны жақсы енгізе алдық дейміз. Және тағы бір зат өкінішке орай даттаушы топ қалдырып кеткен, олар айтады, біз менталитетті мүлде қарастырмайды дейді. Өкінішке орай кеңесші және де жай ғана заңнаманы алып мемлекетке енгізудің екі түрлі айырмашылығы бар екенін айттық. Ең алғашқы сөзіме айтқан болатын, кеңесші сол жерді, жергілікті халықты зерттейді, сол жердің осыған дейін жұмыс істеген заңдарын зерттейді, қателіктерін көреді және өзінің басқа мемлекетте қандай қателіктерге ұшырағанын, кедергілерге ұшырағанын көре отыра анализ жасай алады деп. Бірақ даттаушы топ ешқалай жоқ, олар анализ жасамайды, тек келіп заңнаманы енгізеді деген мәселелерді айта алмайды. Сондықтан да бүгінгі таңда мысалдар тарапынан да, аргументация тарапынан да және де осы дәлелдердің болмау тарапынан, біздің аргументтерге қарсылық келтірмеу тарапынан даттаушы топ жеңіледі деп есептеймін. Жақтаушыға дауыс берулеріңізді сұраймын. Рахмет. Осымен ақырғы ширек финалдық меже тамам. Спикерлердің сөздерін естідіңіздер. Ендеше ендігі кезек төрешілерде ол үшін ортаға фракция құрамын түгелдей шақырамыз. Сахнаға келіңіздер. Жастар әзірге өздерінің биігінен қарай алатын тақырыпты таңдап, соған қатысты ой айтты дек. Дегенмен дәл осы ойын шеңберінде кім қалай жақсырақ дәлелдей алды деген сауал туып отыр. Ендеше осыған қатысты төрешілердің пікірін білейік. Мейрамбек Ербатыров. Құрметті командалар, ойын үшін үлкен рахмет. Жалпы алдыңғы ойындарда мен өзім басым төреші болдым. Сол ойындармен салыстырмалы қарайтын болсақ, бүгінгі ойын көңілден шығып отыр. Сол үшін командаларға үлкен рахмет. Ал бүгінгі тақырыптағы ойынға келетін болсақ, көптеген әлсіз қақтығыс нүктелер болды. Көбінесе Тони Блэр, Қазақстан мысал келтіретін болсақ, яғни Қазақстанда бұл кісіден де басқа шетелдік кеңесшілер болған мысал келтіріп, олардың оң нәтиже немесе теріс нәтиже берген келтіріп кету керек екі тарапқа да. Сол кезде сіздердің аргументтеріңіз жақсы болатын еді. Мысалы 90-шы жылдардың басында экономика саласында жаңағы қазіргіміз Ресейдегі Яблоко партиясының төрағасы Явлинскийдің экономика бағытындағы кеңесші болған, немесе қазіргі уақытта мысалы Кеметтің ректоры болып жатқан ректоры, мысалы 95-ші жылдар бізде тоже экономика бағытында кеңес берді. Сол кісілердің берген кеңестері он немесе теріс нәтиже берген туралы айтқанда жақсы болатын еді, Тони Блэрден басқа мысал келтіріп. Енді үкімет тарапына келетін болсақ, үкімет тарапы дефиницияны жақсы келтіріп ойынды аша білді. Сіздерге қақтыс емші тәжірибеге келтірді даттау тобы, яғни сіздерге жауап ретінде жақсы болатын еді, яғни теріс тәжірибеде тәжірибе ол тек қана оң болу мәніңіз емес, ол теріс болса да белгілі бір тарапта тәжірибе, яғни теріс тәжірибені болдырмау үшін ол кісілер ол өткен, яғни соны болдырмауға тәсілдерін келтіру немесе болатын еді. Екінші спикерлерге қарағанда бірінші спикерлердің ойыны өте жақсы болды. Команда көшбасшылары ойынға қатысты менің шешімім жақтау тобы жеңіске жетті. Пікіріңізге рахмет. Ендеше өз пікірін Қайрат. Тақырыпқа келетін болсақ, жалпы бұл тақырып өте өзекті, қазір талқыланып жатқан тақырыптардың бірі болады, бірі болып табылады. Мемлекеттік қызметке мемлекеттік істер үшін шетелдік мамандарды тарту біздің тәжірибеде бар. Қазақстанда қазір көптеген шетелдік кеңесшілер жұмыс істейді. Қазақстанда мемлекеттік органдардың басшыларының кеңесшілері ретінде және 16-шы жылдан бастап, бізде 2016-шы жылдан бастап мемлекеттік қызметке еңбек контрактылары негізінде шетелдіктерді тартуға болады. Жалпы осы біздің мемлекеттегі қазір тенденцияны сіздердің талқылағандарыңыз, жастардың талқылағандары өте қуантып отыр. Енді тікелей пікірсайысқа келетін болсақ, ойынға келетін болсақ. Біріншіден кез келген тақырыпты алған кезде сіздерге берер кеңесім, тереңірек шолу жасаған дұрыс болады.
білеміз ғой, бәріміз де пікірсайысты ойнадық, бірақ сіздерге 15 минут бұрын берілген жоқ қарар, дайындалуға уақыт берілді. Сондықтан жаңағыдай мардымсыз, әріптесім айтып отыр ғой, мардымсыз қатынас нүктелерін жасамай, тереңірек шолу жасап, көбірек ақпарат жинап, содан бастап ойынды жүргізуге болар еді. Сосын мынандай қақтығыс нүктелерін көрдім де, жаңағы кейбір біздің белгілі саясаткерлер, белгілі тұлғалар бойынша қақтығыс нүктелері болды. Бұл шынымен де мардымсыз деп есептеймін. Сонымен қатар жаңағы сіздердің айтып өткен кісілеріңіз, біреуі халықаралық қаржы орталығының директоры, біреуі белгілі қоғам қайраткері, үлкен азамат, халық оның барлығын сыйлайды, сондықтан олар жетістікке жетпеді, олардың аты шықпай қалды деген қарсылық нүктелерін мен ойлаймын, ол мүлде мардымсыз деп ойлаймын. Мен өз дауысымды жақтаушы тарапқа беремін, маған жақтаушы тараптың көзқарасы ұтымды шықты деп ойлаймын. Жақсы, алдан жыл келді. Армысыздар, құрметті жастар, құрметті замандастар. Шынымен де бүгінгі ойынның қарары жалпы алған кезде ақпаратты жинау жағынан да, оны енді талқылау жағынан да үлкен бір кең ауқымды өткізуге болар еді. Расымен де әріптестермен, өзіме төрешілермен келсем, бір шағын ғана, бір тар ауқымға ғана ауысып кеттіңіздер. Бұл енді екі жақтың да ең басты, енді қателігі деп айтпай ақ қояйын, бір ескертуіміз деп қабылдауларын сұраймын. Екіншіден енді жалпы қақтығыс нүктелеріңізде, жалпы өздеріңіздің дәлелдеулеріңізде келдірген мысалдарыңызда да арасымен де бір ақпаратты аз жинадыңыздар ма, әлде өздеріңіз енді бір жинау барысында бағыттарыңызды дұрыс таңдамадыңыздар ма, содан да болған шығар. Иә, көп жерлерде енді жақтаушы тарапқа да, даттаушы тарапқа да қарсы аргументтер қойылудың тіпті ешқандай қиындығы да болған жоқ, қиындығы несте болған жоқ. Себебі өздеріңіздің дәлелдеп тұрғандарыңызға кей кездерде өздеріңіз сенбей тұрғандайға да бір өзіндік бір әсер қалдырылып қалып отырды. Иә, бірақ дегенмен де жалпы осы қарардың мәселесіне келетін болсақ, енді бұл жерде жақтаушы тарап мысалы меритократия мәселесін жалпы мемлекеттік қызметке қарай келе бастады. Айналып келген кезде мысалы көптеген жерлерде мысалы бір жағынан шетелдік кеңесшілерді тартудың тағы бір мәселесі бар. Шетелдік кеңесшілерді тартқан кезде кейбір өзімізге енгізгіміз келетін кейбір озық тәжірибелердің өзінің авторлық құқықтары бар. Осы мәселені сіздер көп көтерген жоқсыздар. Осы мәселені себебі ол мәселені бір жерден оқып алып, оны көшіріп өзімізге көшіре салу, ол енді халықаралық заңнамаға қайшы келіп жатады. Осы мәселеде де кейбір кездерде шетелдік мамандарды тартуға міндетті болып жатамыз, кейбір бір осы тәжірибелерді енгізу үшін. Осы жағы қамтылмай қалды. Сонымен қатар әрине заңнаманы енгізу үшін шетелдік кеңесшілердің қажеттілігі бар деген жақтаушы тараптың осы бір дәлелімен мен көп келісе алмаймын. Ең бастысы 91 жылы біздің ең алғаш тәуелсіздік декларациямыз бен алғашқы екі конституциямызды жазып шыққан өзіміздің отандық заңгерлер. Және ол заңдар өздерінің құндылығында, өздерінің тиімділігінде, өздерінің жалпы ата заң ретіндегі өздерінің өміршеңдігінде көрсетті. Сол себептен де бұл мәселеде бұндай ойдан шамалы аулақта болуға тырысу керек. Тәжірибе енгізуге болады. Тәжірибе енгізу, кейбір әдістерді енгізу, әдістемелік жағынан көмек алу ол әрине, бірақ заңнаманы енгізу үшін шетелдік кеңесшілердің қажеттілігі бар деген ойдан алшақ болғандарыңыз дұрыс деп ойлаймын. Бір сәл ғана бір басымдықпен мен өз дауысымды жақтаушы тарапқа беремін. Төрешілердің пікіріне алғыс айтамыз. Бұл сөздерден түсінгеніміз, соңғы жартылай финалдық жолдаманы бүгін Махаббат Мекені фракциясы иемденеді. Құттықтаймыз, және пікірсайыста қалыптасқан дәстүр бойынша қол алысып қойсаңыздар дейміз. Қарсыласықтарыңыз тек ойын сахна шеңберінде болсын, өмірде дос болып қалыңыздар. Құрметті көрермен, құрметті телекөрермендер, осымен біздер ширек финалдық межені аяқтадық. Енді жартылай финалдық кезеңді бастаймыз. Онда үздік шыққан 4 команда өнер көрсетеді. Сәйкесінше сіздер келесі аптада бұл палата шетелге балаларды асырауға беруді ақтайды резолюциясы бойынша сөз таластырады. Ендеше келесі аптаға дейін жастар алаңында жүздескенше.